Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Астана Хаб қатысушыларды қолдау кеңсесінің бас менеджері Жансая Қалабекова. Жансая, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Тамаша. Енді осындай әдемі көңіл күймен бүгін сұхбатымызды бастайық. Тақырыбымыз еліміздегі IT саласы жайында болмақ. Жалпы өзіңіз естіген шығарсыз жақында Бағдат Мусин IT мамандарды қолдау бойынша үкіметте арнайы ұсыныстарын жариялаған. Таныстыңыз ба? IT негізі былай таныстым. Қалай ойлайсыз енді бұл қолдаулар жалпы біздегі IT мамандарға жеткілікті ме бүгінгі таңда? Өздеріңіз не күтесіздер? Негізі IT ол жеткілікті деп дәл айта алмаймыз, бірақ та ол халықаралық тәжірибеге негізделген ұсыныстар жеткілікті. Ол мысалы Ақыштағы Кремниевая долина дейміз ғой. Сон мысалы дамыған кезінде қолданылған тәжірибесін біз өзімізге алып қазір қолданысқа кіргізейін деп тұрған біздің бірінші бір кезектеріміз деуге болады, қадамдарымыз деуге болады. Ол іске асады деп үміттенеміз. Әрі қарай оны әрі қарай жетілдіруге тырысамыз енді. Сондықтан бастапқы таңда ол жеткілікті болуы мүмкін. Көреміз мысалы итерация дейді ғой, бірінші итерациясын көреміз. Егер осы жасаған жинаған ұсыныстарымыз іске асып нәтиже беретін болса, әрі қарай оларды жетілдіре береміз. Біздің жалпы Қазақстанның IT нарығы шетелдіктерге қаншалықты қызық? Біз Орталық Азиядағы сондай бір қызығушылығы жоғары нарық деп саналамыз ба? Мәселен, біздің көршіміз, мысалы, Өзбекстанды алатын болсақ, ол да IT салаға қатысты өте қазір ілгері дамып жатқан елдердің бірі. Халықтың кей бөлігінде наразылық бар. Неге қазақстандықтар, неге Қазақстан компаниялары, не Қазақстан өзіне шетелден IT мамандарды, компания өкілдерін шақырып жатыр деп. Біз керісінше оған оларға айтатынымыз, бұл мүмкіндікті жіберіп алмау керек. Мысалы, қазір Өзбекстан қарқынды түрде шетелден стартаптарды, IT мамандарды өзіне тарту жұмыстарын қарқынды түрде жүргізіп жатыр. Олар мысалы бір жарым жыл ішінде әртүрлі бағдарламаларды іске асырып, соның ішінде салықтан босату деген сияқты тағы да басқа іс-шараларын жүзеге асырып, өзіне қаншама да белгілі компанияларды тартып жатыр. Соны бізде де Қазақстанда да өзіміз мүмкіндікті жеріп алмау керекпіз, қолданып, әрі қарай министріміз ұсынысын бергендей, ұсынғандай, соны тез іске асырып, бізде де қарқынды түрде әрі қарай іс-шаралар жасауымыз керек негізі. Біз әрине Астана Хаб министрлік өзіміз әртүрлі мероприятиялар дейді ғой, ұйымдастырып жатырмыз. Шетелден стартаптарды өзімізге тарту жағынан. Мысалға бізде парақшамызда, сайтымызда арнайы парақша бар. Қалай Қазақстанда компания ашу жайлы, бизнес қалай құру керек, қалай келуге болатынын Қазақстанға. Сол сияқты мысалы қысқа да түсініктемелер, мәліметтер берілген. Арнайы бізде чатымыз бар Telegram каналында. Telegram-да. Және де бізде арнайы адамдарды жұмысқа алып, соларды 24 сағат бойы кеңес беруге орнатқыздық. Орталық дегенде, енді біздің өзімізде жұмыскерлеріміз бар, 24 сағат кеңес бере алады мысалға. Министр мырзаның жұмысына көңіліңіз толы ма? Я, себебі министр мысалға туындаған мәселелерді тез арада шешуге өз үлесін қосады. Осы жерде жиналыстарды өткізеді, біздің барлық мамандарымызды жұмысқа тартады, мәселені шешуге барлық біздің сарапшыларымызды жұмысқа тартып, мәселені шешуге тырысамыз барлығымыз. Сондықтан ол мысалы мәселе туындаса, тез арада штаб дейді ғой, штаб құруға тырысады, соны шешіп, шешімін шығарып, нәтижесі енді негізі көрініп тұр. Посттарын қарасаңыз, нәтижесін жасаған жұмыстарының шығарып отырады. Жерден реформалау керек деді мемлекет басшысы. Астана Хабтың жұмысында қандай да бір өзгерістер қажет деп ойлайсыз?
Өзгерістер дегенде, бізде негізі әртүрлі бағдарламалар күн ара шығарамыз. Идея деген толы, сондықтан өзгеріс емес, бұл осы идеяларды әрғарай жүзеге асыру үшін, дамыту үшін, мүмкін штатымызды үлкейту керек пе, сондай идеясы бар, идеяны жүзеге асыра алатын мамандарды мүмкін жұмысқа тарту керек шығар. Сондай бір ұсыныс, мен өзімнің тарапымнан бар мысалға, Жансая, IT салада қызмет жасап жүрген қыздардың үлесі. Жалпы әйел адамдар қаншалықты осы саламен қызығады, жұмысқа араласады? Көбіне ер адамдар жаңа программистер болады, IT-шниктер мысалы. Ойымды негізі стереотип кішкене себебі болуы мүмкін деп ойлаймын. Ер адамдардың көп болуы IT саласында. Себебі IT дегенде барлығымыз жаңағы цифр, сандарды елестетеміз. Оның барлығын біз ерлердің жұмысы деп бұрыннан бері ойласып келеміз. Ал әйелдер көбінесе гуманитарлық бағыттарды таңдайды. Алайда пандемиядан кейін, қазір мысалы статистиканы өзім нақты білмеймін, бірақ алайда пандемиядан кейін әйелдердің саны өсті деп өзім ойлаймын. Бізде мысалы Астана Хаб қатысушысы болып 700-ден астам компания тіркелген, оның ішінде 100-ден астамы әйелдер жаңағы басшы болып келеді мысалға. Ал білем, 21-ші жылы Қазақстанда IT саласындағы әйелдердің үлесі 5% болғанын білемін. Ал қазіргі таңда қанша екенін дәл айта алмаймын. Бірақ IT мамандардың саны әйелдер арасында көбейгені ол негізі рас. Оны мысалы әлем мектебінен де білуге болады, бағдарламалау мектебінен білуге болады. Ал IT саласындағы кәсіпкер әйелдердің саны енді төмен. Ол әлі қатты өзгеруде емес негізі. Мүмкін алдыңғы таңда үлкейетін шығар, өйткені қазір мысалы қызығушылықты біз Астана Хабтың өзіміздің жаңағы оқу бағдарламалары арқылы көтергіміз келіп жүр. Көтеріп жүрміз. Сондықтан енді әйелдердің саны көбейеді деген үміттеміз IT саласында. Өйткені қабілеттілік бар. Бір не статистика емес, BCG компаниясы өзінің талдау жүргізген, зерттеу жүргізген, сол зерттеу бойынша әйелдер басшы болған стартаптар доход дейді ғой, табыстары ерлер басшы болған компаниялардан жоғары болған. Өйткені олар нәтиже өздеріне бір KPI дейді ғой, қоятты, соны жетуге немесе оны екі есе орындауға тырысады ерлерге қарағанда. Ол жаңағы BCG компаниясының зерттеуінің нәтижелері бойынша. Бізде IT мамандар жеткілікті ме елімізде? IT мамандар негізі бар. Бірақ көбісі, біліктілерінің көбісі шетелге кетеді, шетелде жұмыс істейді, шетелдегі компанияларға. Біздегі барлардың көбісін әрі қарай біліктілігін арттырту керек. Ол үшін жаңағы Астана Хабтың өзі қаншамада бағдарламалар жүзеге асыруда, жаңағы IT шетелден стартаптардың келуі де үлкен зор үлесін қосады. Енді қабілетті азаматтар көп. Бірақ оларға үйрету керек, оларға кішкене тәжірибе керек, сондықтан үміт бар. Сондықтан алдыңғы жылдарда IT мамандардың саны артады деген үміттемін. Рахмет, Жансая ханым, мардымды пікіріңізге алғыс білдіреміз. Қымбат көрермендер, бүгінгі сұхбат бағдарламасының барысында біз еліміздегі IT саланың әлеует жайында және де жалпы отандық IT мамандарының бүгінгі таңда жағдай туралы төңірегінде сұхбат жүргіздік. Бізбен бірге сұхбатта қонағымыз болған Астана Хаб қатысушыларды қолдау кеңесінің бас менеджері Жансая Қалыбекова болатын. Ал мен сіздермен әзірге келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.